Сәлем! Ертерек рубрикасы жаздың соңғы ән фестивалінде. Елорда тұрғындар жаздың үш айын қалай өткізді, қандай қызықтар болды, демалыс қалай өтті? Өздерінен сұрап көрек. Жаздың соңғы фестивалі, иә? Телевизордан көрсетсе ма? Онда мынаны бәрін алып тастайық сату отыр? Тако. Бір сағат очередьте тұрмыз. Здрасте. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Здрасте. Жақсы. Неге келдіңіз? Күтпеген жағдайда келдіңіз бе? Сразу же по собору верешься. Это вырежьте. Короче, я. Вот пасынс не? Олар бәрі Дубайда. А мен қазір очередьте тұрмын. Неге? Так очередьте кел. Неге? Мен осы очередьте 2 сағат тұрмын уже. Қарным ашты. Айған жаз қалай өтті? Жаз жақсы. Қайда болдыңыз? Қазақстан жақсы. Жазда болған бір қызықты оқиға. Жазда? Бір жерге барып, мұнда Аршалы деген 60 километрлық жерде ауыл бар. Сонда речкеге барып, балдармен бір суға түсеміз деп ойлағанбыз. Бірақ что-то этот, бір балықты көріп қалып, бір азарт оянып кетті анерде, бір балық шығып өтейін ба деп. Сол кезде есіме келді, айтшы мен жасым келген болып тұр ғой өзі деп. Жасыңыз нешеде? 28-де. 3 жыл бұрын жасыңыз келді. Мүмкін. Жазда түскен ең күшті суретіңіз көрсетіңізші. Жазда түскен сурет? Қазір. Жазда болған қызықты оқиға. Білмеймін. Ешқандай жұмыс істедім. Блин, бәрі жұмыс. Бәрі жұмыс. Бәрі жұмыс. Бір жерге демалдыңыз ба, барып қыдырдыңыз ба? Жоқ. Сізге қалай өтті жаз? Жаман емес. Қай жерде болдыңыз? Қалай демалдыңыз? Демалмадым. Пахала, пахала. Құдай ерген мен есім. Аква. Аха. Сізге неше лет? О, қалай неше лет? Неше лет. Сколько вам лет? Жасыңыз. А, неше лет дейді. 27 дейм. 27 дейм. Кімнің баласы? Я, үйреніп қалған екен да, жыламайды. Жыламайды. Мы уже на концерт Джахкалева сходили. А ты знаешь, что он дома плачет, а вот на таких концертах не плачет? Сабын сатасыз ғой. Жеуге бола ма? Понюхайте. Сабын ғой, а? Понюхайте. Сабын ғой? Да. Ну, что это? Не в больших количествах, конечно, но чуть-чуть. Жақсы, а? Осындай атмосферада, осындай вайпта, я, рэп, хип-хоп айтылып жатыр. Қаншалықты үйлесімді, қалай үйлесімді қыла аламыз мұндай киімдерді? Біз Астанадамыз, біз Қазақстандамыз. Барлығымыз осы қазақ жастары патриот болғандықтан, біз өзіміздің ұлттық киімдерімізді дамытып, қандай сәнді әдемі екенін көрсетіп, оны ұлғайтуға, жақсартуға қолдау жасап жатырмыз. Ол мен үшін үлкен бақыт.